12 жасқа толған балаларға арналған. Ассалому алейкум, қадірлі көрермен, эфирде дін және дәстүр хабары. Бағдарламамыздың бүгінгі мейманы Ақтөбе облысының жаңадан тағайындалған бас имамы Амантай Садиев. Қош келдіңіз. Қош келдік. Амантай мырза, Ақтөбе облысында бұрында қызмет еттіңіз. Азда болса араға уақыт салып, бас имам ретінде оралып отырсыз. Жалпы өзіңіз байқадыңыз ба, облыста қандай да бір өзгерістер бар ма екен? Мешітке келушілер көбейген бе? Дін қызметкерлерінің сапасы жақсарған ба? Осы туралы айтсаңыз. Ал қазақта өз сондай сөз бар ғой. Әрбір сөзді бастап, не істеп жатқанда қош келдің деп жағымды сөзбен айтады, қош келдің деп, қош келдік деп жатады ғой. Сондықтан Ақтөбе бұл батырлар мекені деп, Ақтөбе бұл құт мекені деп айтып жатады. Өзіңіз де білесіз, мен енді 17 жыл Жылой, Атырау облысында бас имам болып, одан оңтүстікте болып, одан Ақтөбе қаласының бас имам болып 4 жылдай. Одан кейін Бетаулақ қылсын, ана қатты індет 2 жылдай ауру болып, пандемия уақытында қызмет жасап, одан әулиелі жері Жамбыл облысы Тараз қаласында болып, одан Алматыға келіп, енді тұз дәмді нәсіп етіп, қазір құтты мекен Ақтөбеге қайтып келіп жатырмыз. Алла қош көрсін. Енді ел кезіп, жер кезіп, бес облыста жұмыс жасап, енді Ақтөбеге қайта оралып, қызмет жасауда Алла түбін қайырлы қылсын деп тілеймін. Себебі қазіргі уақытта қызмет жасау, ел бастау, көш бастау, сөз бастау, соның ішінде өңірдің рухани көшін бастау ол өте қиын мәселе. Сондықтан сізге үлкен рахмет, қош келдің деп шырайлы жұртпен, дүйім жұртпен таныстырып, Алла қош көрсін, қашан да қош көрсін. Анау басқан қадамымыз, тілеген тілектерімізді қайырлы болып, қызметіміз жемісті болып, баршамыз қуанған күніміз көп болсын дегім келеді. Түсінікті. Енді өзгерістер туралы айтсаңыз, не байқадыңыз, қандай өзгерістер бар екен? Енді мен келгеніме 5 күн, бүгін 5-ші күн, жұма күні Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мұфти Наурызбай Қажытағанұлының бұйрығымен тағайындалдым. Жұма күні тағайындалдық. Одан енді ат терлетіп келгеннен кейін кішкене ес жинап, етек жеңін жинаймын дегенше 1-2 күн уақыт өтеді. Бүгін 5-ші күн. Енді бұл өңір бұрыннан таныстық. Енді 4 жыл қызмет жасағанда осы аудандардың бәрін аралап қызметтік сапарда көп жүрдік қой. 4 жылда қалада жақсы қызмет жасап. Өзгерістер бар, жетістіктер бар, кемшіліктер де бар. Бірақ енді кемшілік болған жерде жетістік болады, жетістік болған жерде кемшілік болады. Ол барлық нәрсе сондай болады. Енді қазіргі байқағаным сол 46% дін қызметкерлерінің біліктілігі жетіскен екен. 47%. Яғни ол Нұр Мұбарак Алматыдағы Әл-Фараби даңғылында орналасқан Нұр Мұбарак университетінің шәкірттері мен студенттері қамтылған екен. Бұрын бір ғана магистр болса, қазір 3 магистр пайда болды. Бұрын бір ғана ранты мүшесі болатын болса, қазір 2 ранты мүшесі бар. Әрине бұны уақыттың талабына сай күтеді. Сосын мешіттің саны ол кезде 61 мешіт болды. Мен кеткенде қазір 68 мешіт бар екен. Сосын Алла бұйырса, алдағы уақытта 16 мешіттің құрылысы жүріп жатыр да. Өзгерістер бар да, жетістіктер бар. Ол енді жүре бара, көш жүре бара белгіленіп жатады ғой. Енді 5 күннің ішінде қандай жетістік, қандай нелерін ажыратып десе алмаймыз. Бірақ оған уақыт керек. Бұйырса, алдағы уақытта аудандарды аралап шығып. Түсінікті. Орталық мешіттің жамағатымен жүздескен боларсыз дегенмен, ондағы жамағаттың арасында жастар көбейген бе, жалпы мешітке келушілер көбейген бе, осы жағы қалай? Жұма намазына тағайындады ғой мені. Сол жұма намазынан тағайындаған кезде сол байқағаным 90% жастардың көбейгені. Бұрынғыдай ақсақалдар көп емес. Ақсақалдар бар, бірақ жастардың көпшілігі өте етек алуы өте жоғары. Тек сол жастарды дұрыс бағытқа бағыттап, дұрыс бағытқа жеткізіп,
сол діни бағыттарын, сенім, нанымдарын, көзқарастарын дұрыс тәрбиелеп шықсақ, ол жастарда пайда болады. А енді көп адамдар жастарда тек намаз оқу, ораза ұстаумен ғана шектеліп, сосын анау болмайды, мынау болмайды деп кішкене айтып жатады ғой. Шариғаттағы қазіргі біз енді ислам мемлекет емес біз ғой. Біз зайырлы демократиялық мемлекетпіз. Сондықтан зайырлы демократиялық мемлекет дегеніміз не? Даму мемлекеттері дегеніміз не? Дін дегенде. Дін дегенде дәстүр дегенде. А дәстүрсіз дін бола ма, жоқ әлде дінсіз дәстүр бола ма деген тақырыпта көп семинарлар мен подкасттар жүргізу керек деп ойлаймын. Түсінікті. Кез келген салада жоспар жылдың басында әзірленеді, қазір жылдың соңына таяп қалды десе де, жаңадан қызметке тағайындалып жатсыз бас имам ретінде. Бір өзіңіздің ойыңызда жүрген, қазірден ойлап жүрген жоспарларыңыз бар ма? Ақтөбеде мына бір мәселе өзекті, осыны былай шешсем деген бір жоспарларыңыз болса айтып өтсеңіз. Енді бес облыста жұмыс жасағаннан кейін көргенім бар, оқығаным бар, қолмен ұстап жұмыс жасағаным бар. Ақтөбеде енді қазір Ақтөбе өңірінде осы байқағаным. Ең қазір бізде көбінде мешіт саламыз деп айтады ғой, мешіт салғым келеді, сауап іздегім келеді деп айтып жатады. Кеше үлкен отырыста болды. Салмақты, азулы, елге, дінге, дәстүрге жаны ашитын азаматтармен бірге отырдық. Сол жерде ол жігіттердің әңгімелерінің мешіт салу жөнінде көп әңгіме болды. Мен мешіт салайын деп едім, ана жерге бір мешіт салып берейін деп едім деп. Бізде қазір көбінде ой өрсе, мешіт салсам сауап болады деп ойлайды. Мешіт салсам болды, мешіт салу проблема емес негізі. Өкіметтен жер аласын, стандартқа сай болса, машина тұрақтары болып, кептеліс болмайтындай деңгейде олардың кіріп шығуы, адамның қауіпсіздігі қамтамасыз ететін мәселе болатын болса, проблема жоқ мешіт салу. Мешіт салу фундамент құйып, тас қалайсын, үстін жабасын, ішіне жылу кіргізесің мәселе. Мәселе сол мешіт салынғаннан кейінгі жұмысты жалғастыра ұстап тұру, ол үлкен проблема болады. Себебі көп жерде мешіт салады, мешіт салдым сауап болды дейді, сауап қайдан болады, егер оның ішінде жақсы білікті тәжірибелі имам болмаса, дін қызметкері болмаса, ол имам болған күнде де ол мына мемлекеттің стандартына, діннің, шариғаттың шеңберінен аспайтын, ой өрісі жүйрік болған Абай Құнанбай, Шәкәрім сияқты, Мәшһүр Жүсіп сияқты ол жерде имамдар отырмаса, жамағат болған жағдайда жамағаттың пікірі, ойы, мүддесі, мұрат, мақсаты бір болмаса, ол мешіттің қажеті болмай қалады. Сондықтан мешіт салу сауап. Бірақ қазіргі уақытта тек қана мешіт салумен ғана сауапты шектеледі деп айтуға болмайды. Себебі қазір мектеп тапшы мысалы. Мектеп салса да сауап болады. Ағаш отырғызса да сауап болады. Бар мешітті күрделі жөндеуден өткізіп беру, сол ішіндегі дін қызметкерлерінің өте төменгі жалақыларын қолдау көрсету, оның жарық жүйесін, су құбырларын жаңартып берудің өзі сауап болады. Ол мешітті салып, тек анасын, әкесін атаумен беруге да сауап сумен шектеледі деп көзқараста қалыптасуға болмайды. Енді қазір бізде 68 мешіт бар, 146 дін қызметкері бар. Енді 146 дін қызметкері кейбір мешіттерде жалғыз имам жұмыс жасайды, не оның жалақысы жоқ, не оның көмекшісі жоқ, әрі азаншы, әрі өзі қазаншы. Ол имам тек қана дінмен, кітаппен адамдарға тура жолды, адаспайтын жолды көрсетіп үйрету керек қой. Кейбір имамдар газдың ақшасын төлей алмай отырмын, светтің ақшасын төлей алмай отырмын, қолдау көрсетіңіздер деп, әрі азаншы, әрі қазаншы ел аралап, ана имам да шаршайды, оның бала шағасы бар. Сондықтан қазіргі уақытта өзгерістер көп, бірақ мен мына соңғы жұмысым Алматы қаласы Алатау ауданының бас имам болдым. Сол Алматы қаласының Алатау ауданында бас имам болдым. Сол мешіт 20 жыл болған, бірақ ескіріп тозып кеткен, соны біз қайта жаңарттық. Ол мешіттің аты Бекет Ата мешіті болды. Ол Алматыдағы Алатаудың бөктеріндегі Бекет Ата сондай өзімізге ағартушы болған, тұлға болған Бекет Атаның мешіттің атындағы тұрған мешіт кішкене жаңартсайық деп біз үлкен қаржы салып жаңарттық. Сол жерде біздер 300 квадраттық үлкен кітапхана аштық. Ол кітап қоры, ол жердегі кітап қорының есі 2000-3000-нен асатын кітап қорын жинадық. Жартысы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасынан шыққан төл кітаптар, жартысы Қазақтың 300 биінің сөздері, Қайыртпай кеткен Қашағанның сөзі, Махамбет пен Исатайдың сөзі, ең жоқ дегенде Фариза Оңғарсынның дастанды сөздері, тұлғалы
Дінмұхамед Қонаевтың сөздері. Көп кітап жинадық. Жартысы діни кітап, жартысы қазақтың тарихы, қазақтың би шешендері классикалық кітаптар жинадық. Тіпті оның ішінде біз Лермонтов, Пушкин, олардың да кітаптарын жинадық. Неге сауатты болу керек? Жалғыз ғана бір жолмен шектеліп қалмау керек. Ол жерге біз үлкен компьютерный класс аштық. Ол жерге интеллектуальный доска салдық. Қазір сол жерде Алатау ауданы Шаңырақ бір Бекет ата мешітінің айналасында енді Алматыда пәтер жалдап тұратындар көп қой. Пәтер жалдаған отбасы ол баласын ағылшынша оқыта алмайды, ол IT саласында оқыта алмайды. Біз соны тегіннен тегін оқыттық. Ал ағылшынша немесе IT саласында оқитын болсаңыз, сіз Ақтөбе, Алматыларда 30 мың, 40 мың теңге айына төлейсіз. Ата-ана оны көтере алмады. Біз сонда 280-320-ға жоқ балдарды дін саласын оқытқан жоқ. Біз тек қана IT саласында, ағылшын саласында оқыттық. Және әр айда бір рет тұлғалы Абай Шәкәрімнің трактаттарын, Әл-Фарабидің трактаттарын соны жатқа оқудан жарыс ұйымдастырдық. Бізде көбінде қалай мешітке барады, намаз оқиды, ораза ұстайды, қабыл болсын, тие берсін деген көзқараста шектеліп қалған ғой. Ол мешіт Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның заманында мешіт ол тек қана құлшылық орны болған жоқ, ол стратегиялық жағдай болды. Ол мемлекеттің әлеуметтік жағдайын, халықтың тепе-теңдігін сақтап тұратын үлкен, ол деген үлкен бір штаб орын болды. Ол жерде әр намаз оқиды, әр мемлекеттің кіріс шығыстарын есептейтін үлкен не болды. Сол сияқты біз Бекет ата мешітінде соны әдейі бір эксперимент қылып жасадық. Өзгеріс өте көп. Көбісі енді мешіт бөлек, 50 қадамдан кейін екі здание салдық, екі ғимарат салдық. Аста дәретханда үсті үлкен кітапхана, екіншісінің асхана үсті үлкен не салдық. Соны бір ақ кісі салды. Ол да осы Ақтөбенің, осы Шалқардың тумасы Берік Сералыұлы Қанеев деген үлкен алпауыт кісі. Енді ол кісі мешітті салуға мен бүкіл қаражатты беремін дегенде оны не қызықтырды? Білімсіз күніміз күн болмайды, кітапхана ашайық деген қызықтырды да. Ал ол кісі үлкен кітапхана жасап берді. Сондықтан мен енді ойлаймын, қазір көбінде мешіт салады, дәретхана салады, пайда түсіп тұрсын, комуслугасын, шығындарын жауып тұрсын деп асхана салады. Бұл басқа ештеңе салмайды. Ендігі бізде жоқ дегенде әрбір мешітте кітап бұрышы болу керек. Көп мешіттерге кіресің, тек қана Құран кітап тұрады. Әрине, Құран ол кітаптардың ұлығы, бірақ басқа да кітаптар бар ғой. Осыны қолға алғыңыз келеді ғой Ақтөбеде. Қазір бұның бастамалары басталып жатыр ма? Және біздің орталық Нұрғасыр мешітінде бұндай кітапханалар бар ма өзі? Кітапхана бар, бірақ жалпы облыстық Нұрғасыр мешітінің кітапханасының өзі сын көтермейді. Алла берсе, біз астында кейбір бөлмелер бар, соны реставрация жасап үлкен кітапхана ашқымыз келеді. Негізі білімге жөн беру керек. Ақтөбеде қазір енді көп жігіттердің мешіт салғың келеді, мешіт салғың келеді деп не істейді? Шыны керек, 100-ге жуық Ақтөбенің жігіттері бар. Нұрбұрақ университетінің бакалавр бітірген, магистратура бітірген, алды 4-5-еуі докторантураны оқуын бітіріп қорғайын деп жатыр. Бірақ барлығы сыртта жүр да. Оларды мешітке шақырып, сіз Байғанинге, Ойылға немесе Шалқардағы ана тұрған Бозайға апарша, барғыс келмейді. Неге? Себебі тұрақтылық жоқ, қаражаттың көзі жоқ. Егер біздер қазір көп жігіттерін мешіт салу, Аллаға шүкір деп ойлаймын, бізде қазір мешіттің саны осы тұрғылықты халыққа жетіңкіреп тұр. Бізде енді сол мешіттің ішінде ұстаздар мен имамдардың, персоналдардың дәрежесін, капиталын көтеруіміз керек деп ойлаймын. Осы кітапханамен және кадрлық мәселені қарағым келеді. Түсінікті. Сіздің негізгі жоспарларыңыз мешіттерді тек құлшылық жасайтын орын емес, әрі білім алатын орынға айналдыру, кітапханаларды ұлғайту, кітап қорын көбейту және тек мешіт салумен шектелмей, енді сол мешітте қызмет ететін имамдарымыздың, өзге де дін қызметкерлердің мәртебесін арттыру, әлеуметтік жағдайын жақсарту. Иә. Түсінікті. Себебі кейбір имамдар бар, өте білімді жігіт. Мысалы, бір ғана айтайық. Осы өзіміздің жергілікті жігіт Талғат 10 жыл оқып келді. 4 жыл Нұрмұрақ университетінде оқыды, 6 жыл әлемдік Каирдағы Алясқар университетін бітіріп келді. Не үйі жоқ, не жері жоқ, не астында көлігі жоқ. Аллаға шүкір, тағы біздің облыс әкімі Асхат Шақаров мырза имамдарды, мықты білікті имамдарға 6-7 қызметтік баспана беріп жатыр да. Ал сол жерге келіп паналап жатыр. Ал оның ішінде кіреді не? Оның тоңатқысы жоқ, теледидары жоқ, төсеніші жоқ. Өте
сондай мықты жігіттерді көтеру керек. Себебі біз мешіт салып, медресе салып, оның мамандарын дайындамайтын болсақ, ол жерде сол сен салған мешітте жат ағымдар мекендеп жатса, онда ол мешіттің бізге пайдасы бар ма, әлде зияны бар ма деген сұрақ түсу керек. Сондықтан қазіргі уақытта мен бисмилла деп айтайын, біздегі оқыған дін мамандарының капиталын көтеру керек деп ойлаймын. Түсінікті. Жағдай жасалған имам бар уақытын білімге арнайды, ғылымға арнайды, халыққа сапалы сөз айтады, сапалы насихат айтады. Түсінікті. Енді бұл үшін әлбетте қалталы азаматтар жетерлік, дегенмен оларды қолдауға көндіру дейтін де шаруа бар ғой. Ақтөбеде қазір бұл бастамаларыңызға қолдау білдірем деп отқандар бар ма қазірдің өзінде? Енді Алла бұйырса, көшті бастасаң, сол көшке ілесетін жүрегінде түгі бар, бір сөйлеп, бір сөзге тоқтайтын батырлар мекенінен батыр жігіттер, жомарт жігіттер шығады деген үміттен Алла алса. Түсінікті, мақсатыңызға жетіңіз. Халықтың осы мешіттерге келген кезде кітап оқып, тек қана құлшылық жасап қоймай, білімін де арттырып жатқанын көру кімге де болсын қуаныш деп есептеймін. Енді мына бір мәселеге тоқталсақ, Ақтөбе жалпы еліміздегі діни ахуалы күрделі өңірлердің бірі болып саналатыны жасырын емес. Әсіресе біздегі Темір, Мұғалжар, Шалқар, Байғанин аудандарында жат ағым өкілдерінің біраз бар екені жиі айтылады. Осы аудандармен қандай жұмыс жүргізіледі, қандай ойыңыз бар жалпы осы аудандардағы жұмысқа қатысты, және ондағы имамдардың да жұмысы басқаларға қарағанда күрделірек болатыны анық қой, ондағы имамдарға қандай тапсырма бересіздер? Біздер кеше ғана осы дін істері департаментіндегі Әлімбек мырзамен кездестік. Осы үш ауданға өзі, Мұғалжар, Темір, солардың жағдайына қалай қызмет жасауға, Алла бұйырса, алдымызда қыркүйектен басталып пилоттық жоба. Ең мықты мамандарды сол жаққа тарту жөнінде. Алла қаласа пилоттық жобамыз 2-3 жылға деп есептеп тұр. Себебі бізде ранты мүшесі болады, республикалық ақпараттық насихат тобы болады, немесе теолог болады, ол келеді, 2 күн, 3 күн жұмыс жасайды, халықпен кездеседі, сол дәстүрсіз бағыттағы адамдармен кездеседі, сөйлеседі, кетіп қалады, эффект болмайды одан. Басы байлы осы проблема болған жерлерге 2-3 жылға мықты кәдімгі YouTube каналында, әлеуметтік желілерде кеңінен танымал болған жігіттерді шақырып, 2 жылға, 3 жылға сол жерге баспанасын, көлігін және жалақысын белгілі бір деңгейде көтеріп береді, жұмыс жасатпаса, ол результат бәрі болмайды. Себебі ол ағым қай жерде де болған, бізге дейін де болған, бізден кейін де болуы мүмкін. Бірақ біздің уақытта оны тосқауыл болды. Оны қазір көбісі айтады ғой, біз анандай кісілерді райынан қайтардық, беттік, сүйттік деп айтып жатады ғой. Негізінде қазіргі уақытта эффект екі нәрсеге жұмыс жасау керек. Біріншісі, өсу количествосын тоқтату керек. Екіншісі, жаңадан кірген адамдармен кездесу көп ұйымдастыру керек. Енді кездесу ұйымдастырады, көбісі бар, мен теологпын, имаммын деп кездеседі. Бірақ эффект жоқ, тек сәлем, қалың қалай, амансың ба, денсаулығың жақсы ба, болды. Осы төңірегінде оның ішіндегі нені зеріктемейді. Себебі Атырауда бізде болды осындай зеріктеу мәселесінде. Бір адаммен жұмыс жасау, оның әптен сенімін ояту, онымен сөйлесу, онымен контактіге шығу 8 айдай уақыт өтеді. А тек қана жалпылама барып уағыз айтып кетіп қалу, ол деген эффект бермейді. Сондықтан қазіргі облыс әкімінің бірінші орынбасары кім Нұрланұлы Жолдас, және осы дін істері департаментінің басшысы кім Әлімбек мырза осы кеше ғана кездескен кезде үлкен пилоттық жоба көрсетті. Маған қатты ұнады. Меніңше ойлаймын, егер осы мәселеге, бұл әрине енді кейбір кісілер айтады, жерді қазып су шығар деп айтады да, егер сенің қолыңда күрек болмаса, ол жер қазып су шығара алмайсың ғой. Сол сияқты дін мамандары бар, жұмыс жасай алады, мықты-мықты жігіттерді тартып, оларға белгілі бір деңгейде жалақысын көтеріп беретін болсаң, тіпті оған бір көлік береміз, 3 жыл сол жерде қызмет етіп бер, сол көлік саған өзіңе қалады деп оған бір қызықтырып шақыратын болсаң, мықты мамандар келеді, өзгеріс болады. А егер қолыңда күрек болмаса, сен құдық қазып мөлдір су іше алмайсың. Сондықтан оқыған жігіттердің қолына күрек беру керек, содан кейін оның нәтижесін сұрау керек та. А қолында күрек жоқ жігітке нәтиже сұрау, ол енді әділетсіз болып саналады.
түсінікті жалпы имамдардың әлеуметтік жағдайы туралы біраз атап өттіңіз. Енді мына сұрақты міндетті түрде сұрауым керек деп ойлаймын. Имамдардың жалақысы қанша өзі бізде орташа есеппен алғанда? Біз Нұрғасыр орталық мешітінің облыстық наиб имамдардың жалақысы 100 мың теңге. А қаладағы қарапайым мешіттердің жалақысы 60 мың мен 70 мыңның арасы. А ауданда кейбір мешіттер жалақы мүлдем алмайды. Тек сол елдің тұрғылықты өсіп шыққан сол елдің баласы болғандықтан ұялғаннан сол жерде отырады. Әрине ол имам баласын тәтті жегісі келеді, әйелі жақсы көйлек кигісі келеді. Сондықтан имамдарға қолдау көрсетіңдер деп айтпаймын. Бұл жерде имамдар арқылы теріс бағыттарға тосқауыл беру керек. Көп оларда мысалы саудаға кеткісі келеді, басқа жұмыс жасап келеді. Тек халықтан, елден ұялғаннан, ай сен оқып келдің ғой, сен бала деген атағынан әкеме, анама сөз тимесін деп амалдың жоғынан отыр. Ауылда қарны тоқ болмағаннан кейін, киімі бүтін еркіндік болмағаннан кейін, ол не имам бола ма, әлде ол іс басқарушы болып кете ма, су, светін, газын төлеуге. Сондықтан имамдарға қолдау көрсетіңдер деп мен айтпаймын. Тек адам түсіне керек, имамдарға қолдау көрсету арқылы біз болашақ жастарымызды теріс бағыттан сақтауымыз керек та. Осы мәселе қалыптасу керек та. Түсінікті, яғни бір сөзбен айтқанда сапалы жұмыс істеу үшін имамдарымыздың әлеуметтік жағдайын жедел түрде дұрыстауымыз қажет. Біз енді көбінде айтады, имамдарға өкіметтен ақша береді ғой деп. Жоқ, өкімет бөлек, имамдар бөлек. Имамдар ол өкіметтің адамы емес. Имамдар ол діни бірлестіктің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты имамдар. Бірақ имам ол қоғамның адамы ғой. Мысалы бір ғана имамды алайықшы. Ол ешқандай санатқа кіріп үй ала алмайды. Мемлекеттік мұғалім болса, ол санатқа кіріп үй ала алады. Мемлекеттік қызметкер болатын болса, ол санатқа тұрып жер алуы мүмкін. А мынау имамдар ешқандай санатқа кіре алмайды. Ешқандай санатқа кіре алмайды. Ол деген, иә, бар ғой, банктен несие алып алуға болады десе, ол ең жоқ дегенде осы елдегі имам осы проценті бар қаражатқа кірмей ақ қойыншы, мен ғана кішкене таза болайыншы, халық қарапайым халық қол жетімнен алып отыр ғой. Ең жоқ дегенде мен кішкене шариғаттың және дәстүрімізді ұстап отырайыншы деп отырған имам ондайға бара алмайды. Амалдың жоғынан не істейді? Сондықтан мен ойлаймын, қазір бізде мықты-мықты имамдарды шақыру үшін олар қызықтыру керек. Қызықтырған десе, оған баспана бересің, оған көлік бересің. Енді мықты имам келмесе, мықты теологтар, мықты ұстаздар келмейтін болса, онда діни ахуалды түзеу керек деп сен бүкіл имамдарды шақырып алып айқайласаң да ол болмайды. Өкіметтен имамға қаражат берілмейді. Себебі ол заңсыз. Егер өкімет имамдарға қаражат беретін болса, онда православтың, католиктің, шіркеудегілерге де заң бойынша жалақы беру керек болады. А имамдарға бермейді. Тек қана имамдардың әл-ауқатын күшейтетін бірінші жергілікті белді азаматтар, екінші сол мешіттің жанашыр жамағаттары ғана. А мен Ақтөбеде ешқайсын айта алмаймын. Зәулім бір үйде тұрған, немесе бауыры биік көлік мініп жүрген бір имамды көрген жоқпын. Кең қарапайым. Сол имамдарды қолдау. Мешіт салу жақсы. Медресе салу да жақсы. Медресе салдың, оны әрмен қарай, оның жүйелі түрде жұмыс жасауы болмаса, ол медресен кімге керек? Сол медресені жүргізетін, мешіттің алдында михрабта халыққа түзу жолын айтатын Абай сияқты, Шәкәрім сияқты мықты адамдар болуы, ол бізге имамдардың капиталдары, персоналдары керек те бізге. Түсінікті, енді Ақтөбе Қазақстандағы ең үлкен облыс. Айтар сөзіңізді, жалпы ойыңызды естіді деп ойлаймын, егер жанашыр азаматтар болса, осы дінге, жалпы ұрпаққа, болашаққа. Енді мына бір мәселеге тоқталсақ, дін мен дәстүр тақырыбы. Жалпы елімізде бір топ бар, салтты дәстүрді маңызсыз санайды. Тек қана діннің айтқанымен, Құранның айтқанымен жүремін дейді. Екінші бір топ бізге дін деу арқылы, ислам деу арқылы араб құндылықтарын санамызға сіңіріп жатыр. Нағыз дін ол бабаларымыздың әдет ғұрпы, салт дәстүрі, бабаларымыздың сол салт дәстүрінің түбінде таза дін жатыр деп салт дәстүрге басымдық береді. Қай көзқарас дұрыс? Енді бізде қазір шықты ғой, тәңіршілер дейді, атеистер дейді. Енді біздің Қазақстан мемлекеті зайырлы мемлекет қой. Мұсылман болуың керек деген қатты оған күш те жоқ. Өз сенімінде қалады. Осы жақында бір жерде кездестім, мен атеистпін деді. Мен Құдайға сенбеймін деді. Ол маған, мен ойлады, анау агрессиямен жауап береді деп ойлады ғой.
Ол енді өз шаруаңыз ғой дедім де қоя салдым. Қалай өз шаруам деді. Сен менімен тартыспайсың ба деді. Мемлекет, Қазақстан мемлекеті зайырлы мемлекет. Мен сізге жеткізуім парыз, амал қылу ар жағы өзіңіз зеріктесіз деп айттым. Ол енді өзі кішкене сұрағы да өте ауыр тиді да. Енді атеистпін деп несем, біреу таңыршымын деп айтады. Енді солардың бәрі келетті араб құлдар деп айтады да. Араб құлдар деп. Біздің қазақта Мауараннахр деген елді айтады да. Мауараннахр ескі несі Сихун ва Джихун өзендері деп айтады да. Енді ол Сихун Джихун өзендері қандай өзен десем көбісі білмейді. Сихун Джихун ол Сырдария мен Амударияны айтады да. Сонда арабтардың ішіндегі ең алғашқы саяхатшы Ибн Батутта деген кісі болады. Ибн Батутта 8-ші ғасырда Сихун Джихун даласы деген кітабы Түркияда Тофкафа музейінде сақталып тұр. Ол сол келген кезде аттың үстінде мекендейтін халыққа жолықтым деп жазады да. Сол кезде ол ұлы Жібек жолымен жүреді, ең соңында мынау Сарайшық қаласына келіп тоқтайды. Сол кезден бастап бізде 8-ші ғасырдан бастап ислам діні келіп бастады. Ең бір қатты нығайғаны мынау Жошының ұлысындағы болған Берке ханның уақытында мына Ахмет Яссауи бабаларымыздың Ахмет Яссауидің бабаларымыздың шәкірттері сол Берке ханды исламға жеткізеді. Ислам жеткізгенде ол енді аят, хадис айтпайды. Олардың әдептеріне, мәдениеттеріне ғашық болады да. Енді қазақ ислам дінін қабылдады. Қазақ исламды араб болу үшін қабылдаған жоқ. Қазақ исламды мұсылман болу үшін қабылдады. Енді араб құлдары деп айтады. Арабта, қазақта бізде салт дәстүрімізде 550 жыл бұрын Керей мен Жәнібек қазақ хандығын құрды. Оның алдында да ислам болды ғой. Тіпті мынау Атлақ шайқасында да қандай ислам дінінің отаны, ордасы үлкен бір қалаларының бір халифаттың қалаларының бірі болды ғой. Бірақ сол қазақ қой. Арабтың киімін киіп кеткен жоқ, арабтың сырнайын тартқан жоқ, арабтың несін қараған жоқ. Домбырасын тартып, абай бабаларымыз домбырасын да тартып, әңгімесін де айтып, жырын жырлап, сол келін сәлем салып, асық ойнап сөйтіп өткен біз еліміз ғой. Енді кейбір кісілер айтуы мүмкін, дін, Құран, хадис керек, салт дәстүр деген керек емес. Ол салт дәстүрді діннен алып тастай алмайсың. Дінді салт дәстүрден алып тастай алмайсың. Бұл ежелден келеатқан, тіпті грек философтардың өзі, мынау Қытай философтардың өзі, үнді философтардың ең қатты дамыған философиялық көзқарастың өзінде бір мәдениет. Ол мәдениет бір мемлекетте дін қалып, мәдениеті, әдет ғұрфы сенімі жоқ болып кеткен жоқ. Бір мемлекеттерде дін жоқ болып, тек салт дәстүрі әдет ғұрфы қалған жоқ. Қай мемлекетке барсаң да, енді кейбір жігіттер домбыраны харам деп айтып жатады ғой. Домбыра ол харам емес. Біріншіден ұлттық болған нелер бар ғой, аспаптар. Оның ешқандай харамдығы жоқ. Себебі арабтардың өздерінде барабандары бар. Арабтардың өздерінде де сырнай бар, арабтардың өздерінде де мәдениеті бар. Мысалы, оларда қатты бір қайғырса немесе қуаныш болса, әйелдері олар астыңғы ерін бастап шиқылдап айқайлайды. Барлық нәрсе. Ол бір арабтардың ешқайсында, мысалы, 23 араб мемлекеті бар. 23 араб мемлекетінің 23 түрлі өздерінің аспаптары мен 23 түрлі өздерінің несі бар. Ұлттық аспаптары бар. Жалпы шариғатта Құран, хадисте жоқ екен деп басқа нәрсені қарауға болмайды. Себебі ғұламалар, ғалымдар ұлттық болған ежелгі қалған қобыз, мысалы сырнай немесе мынау домбыра, оны ұлттық болған мәдениетті оны харамға үкімге шығармаған. Харам үкіміне кімдер шығарған? Арабтардың ішінен де арабтардың салт-дәстүріне қарсы болған адамдар шығарған, сол жер бетіне таралып кетеді. Бұл яғни дін мен дәстүрді бір-біріне айдап салу процесін жүргізген да. Түсінікті. Енді жалпы жоспарларыңыздың бір қатарын білдік. Мана бір сөзіңізде подкасттарды да түсіру керек біз, дінді дұрысына дұрыс уағызды насихаттау керек біз деп айтып қалдыңыз. Біраз жоспарларыңызды білдік. Ұлттық аспаптар туралы да айтып өттіңіз. Енді қорытынды соңғы мына бір сауалдың жауабын білгім келеді. Арагідік әлеуметтік жерлерде мешіттердің әсіресе мешіт жамағатының арасындағы әртүрлі көзқарастағы адамдардың арасында болып жатқан жанжалдар шығып қалады. Жақында мешіттің ішінде төбелес деген де бір видео шықты.
Жалпы, мешіттегі татулықты сақтау үшін не істеу керек жамағаттың арасындағы және жамағатының арасында әртүрлі көзқарастағы адамдар бар имамның жамағатпен қарым-қатынасы жұмысы қандай болу керек? Ол өте дұрыс айтасыз. Мен енді Америкада, Нью-Йоркта, Вашингтонда, Мэриландта, Балтиморда 4 штатта болдым ғой. Ол жерде де мұсылмандар бар. Мұсылмандар әртүрлі санатта намаз оқиды да. Ол жерде біреу қол көтеріп оқиды, біреу кіндіктің астына ұстап оқиды, біреу бет сипайды, біреу бет сипамайды. Әртүрлі санатта бар. Бірақ сол жерде мен бір байқағаным, Американың халқының мұсылмандары 3 миллион ба, 30 миллион ба, сонда 3 несі бар. Соны байқаған, оларды біріктіріп тұрған бір ақ нәрсе еді. Сен мұсылмансың ғой, мұсылман мейірімді болу керек деген қағидан ғана ұстайды да. А бізде тек қана мұсылман, әшейін қоғамда былай қарасаң, Ақтөбе қаласының көшесінде келесің, өте алмай жатсаң көлікпен, сені өткізіп жіберу ілтипат деген нәрсе жоқ. Қоғамда қашан бір-бірін жақсы көріп, бір-бірін сыйлап, ол жалғыз ол нәрсе проблема ол мешіттің ішінде ғана емес, ол көшеде де, ол саудалы орындарда да. Себебі біздің санамызды күшеймейінше адамдар бір-бірін жақсы көре алмайды. Себебі не үшін бір-бірін жақсы көре алмайды дегенде, қазіргі қоғамда адамдар өз-өзін қатты жақсы көреді. Өз-өзін қатты жақсы көрген адам ол біреуді жақсы көре алмайды. Қашан адам өзінің 50% жақсы көріп, 50% махаббатын, сезімін, сүйіктісін қоғамға арнаған кезде адамдарды жақсы көріп болады. Қазір біз өте қымбат көлікпен, өте қымбат үймен, өте қымбат киіммен сен көшеге шықсаң, адамдар сені құрметтейді, жақсы көреді, сыйлайды. Не үшін? Себебі оның пайдасы бола ма деп. А қарапайым адамдар келіп қалса, қымбат бір мейрамханаға қарапайым адам кіріп қалсыншы, бәрі оған жалт етіп қарайды. Мынау не үшін кірді? Бұның отыратын жер емес қой деген адамда сана сезім тәкаппарлық пайда болады. Мынаны шығарып жібермей ме? Мен тамақ ішіп жатқан жоқпын ба деп адамдарда өз-өзін жақсы көру процесі өте қатты дамып кеткен да. Сондықтан мешіт болсын, қоғам болсын, жалпы біздің мемлекет болсын, бірақ нәрсе әлеуметтік желі ол пышақ сияқты. Пышақпен нан турауға болады, ет турауға болады, картоп жуа шуға болады, пышақпен адам өлтіруге де болады. Сондықтан әлеуметтік желін қайырлы пайдалансаң, онда сенің өмірің өзгереді. Кез келген негативтерге қарап, ойыңды бұзып, сол жерде жек көру, қоғамға жыны келіп, кейбір жігіттер кәсіп алға баспай, отбасында жанжал болып, проблема күшейген кезде қоғамды жек көріп бастайды. Неге жек көріп бастайсың десе, өзі түсінбейді. Сондықтан біздің қоғамда мешіттердің арасында проблемалар бар, бірақ ойлаймын, Ақтөбеде ондай проблема алдағы уақытта болмайды деген бір сенім бар Алла қаласа. Түсінікті. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Ойлаған ойларыңыз, жоспарларыңыз, әсіресе имамдарымыздың, дін қызметкерлерінің әлеуметтік жағдайына қатысты мәселелер оң шешімін тапса деген тілектеміз. Бізде имам болған Ақтөбе облысының бас имамы Амантай Садиев. Ал дін және дәстүр хабарының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Аман сау болыңыздар.